Рамазан айында жасаған жақсылық пен қамқорлықтың сауабы жүз есе артады. Алматылық мүмкіндігі шектеулі 20 адам оңалтудан өтіп, өмірге бейімделу бағдарламасы бойынша дәріс алып жатыр. Ақыл ой мен психикалық дамуы тежелген жандар өз бетінше түрлі бұйымдар жасап, тамақ әзірлеуді үйрене бастады. Ал әлеуметтік қамқорлық шарасы балалардың ата-аналары мен Азамат әлеуметтік қоғамдық қоры қолға алып отыр. Арнайы дәріске қатысушы жандардың жанарында үміт шоғымаздайды. Ақыл ой дамуы тежелген жандардың өз бетінше іс-әрекет етіп, жұмыс істеу үшін осы әлеуметтік шараның көмегі көп болмақ. Тағы да не деген айтса? Ақыл ой мен психологиялық дамуында кемістік бар балалар арнайы интернатта оқытылады. Ал жасы 18-ге толғаннан кейін тағдырмен бетпе-бет келеді. Тіпті ата-аналарының қамқорлығынсыз қалатындар да бар. Бірақ осындай әлеуметтік қайырымдылық пен жәрдем арқылы олар өмірге бейімделеді. Қазіргі таңда біздің жобамызда арнайы мектептердің ұстаздары бар. Онымен қоса өздері ата-аналар, әлеуметтік салада жұмыс жасап отырған мамандары бар. Және де онымен қоса қазіргі жағдайда біздің психолог мамандарымыз жұмыс жасап отыр отбасылармен де. Себебі көбінесе біздің балалармен жұмыс жасау үшін ары қарай бұл жерде қауымдастық керек. Бізге іс-әрекетке түсу үшін әріптестік керек. Жобаны бастағандардың ендігі арманы әлеуметтік кәсіпкерліктің нақты іс-әрекетін жасау. Яғни осындай игілігі мен сауабы мол іске кәсіпкерлерді тарту. Сөйтіп мүмкіндігі шектеулі жандардың қолымен жасалған түрлі бұйымдар саудаланып, өздеріне қуаныш пен табыс әкелсе деген үміт зор. Алмас Садуақас, Татьяна Польская, Ерлан Абжанов, 24 KZ, Алматы.